Міне әже мына көрпешелерді салып жатыр. Мына кәмпит салып, Даник анау видео түсіріп жатыр. Сал давай. Тағы сағат. Менің көмекшілерім ғой, менің көмекшілерім. Кешке барамыз. Көмекшім ғой менің, көмекшім. Көмекшім. Күшті, тамаша. О, молодец, бол, бол. Қазір басқа простыня төсейміз, ә? Ал көрпешелерді апармаймыз да жастық. Кілем. Анау кілем, анау кілем. Анау кілем. Пішпе той? Пішпе тойды қайдан білесің? Дүние апарамыз, дүние. Көрпе төсек апарамыз. Той болмай ма, мейрам болмай ма? Болады. Осыны апарғанымыз мейрам ғой. Сал, әкел. Тоқал қалдың ба не? Бол, бол. Мынандай кәмпит салып жатыр, мынандай. Мынандай кәмпит салып жатыр. Ой, молодец. Мынау кімнің баласы, ей? Кәмпит салып жүрген. Кімнің баласы? Ұмытып қалдым. Ой, тағы сал. Кімнің баласы? Айтсаң енаршы, ей. Короче, короче, мынау ше. Азаматтың баласы ма? Шашу шасы. Бақыттың баласы ма? Короче. Әженің? Ойбай, бізге не қайда? Атаның баласы бола берсейші. Әже деген пешкі қойшы. Пешкі, пешкі. Нені? Көрпе төсек. Көрпе төсек. Ана солнце. Дәл сендерде бір простыня бар ма керек? Ал бізде мынаны кәмпит тап қойғанбыз. Жастықты. Мұны тағы көрпеше. Яқты әлі. Үшеу ме, төртеу ме қалды.